Бүгін Сафуан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназия базасында тіл мұрасы облыстық жобасы аясында қазақ тіліне бойлата оқыту үрдісі тақырыбында облыстық семинар өтіп жатыр. Тіл мұрасы жобасы балалардың қазақ тілін күнделікті өмірде жиі қолданып, бір-бірімен еркін қарым-қатынас жасауына бағытталған жоба. Бұл жобаға облысымыздың барлық мектептері, мектепке дейінгі ұйымдар қатысады. Спикерлеріміз демо сабақтар мен шеберлік сыныптар өткізеді. Іс-шара барысында қазақ тілін бойлата оқытудың негізгі жолдары, тілдік орта қалыптастыруда жаңа әдіс-тәсілдері таныстырылады. Бүгін семинарда мұғалімдердің тәжірибесін байытып, қазақ тілін оқыту сапасын арттыруға ықпал етеді. Бұл семинарда шеберлік сыныптар және де демо сабақтар көрсетіп жатырмыз. Мен өз сабағымда бүгінгі күні тіл дамыту сабағын көрсеткен болатынды. Тіл дамыту сабағында салт дәстүрлер тақырыбын есімізге түсіріп қайталадық. Жалпы сабақта әртүрлі әдіс-тәсілдерді қолданамыз. Ол бізде жаңағы ойын элементтерін қолдану, жасанды интеллект мүмкіндіктерін қолдану, балалармен жарыс түрінде өткізу, сахналық көріністер, сюжетті рөлдік ойындарды қолданамыз. Жалпы тіл мұрасы жобасы аясында балалардың бойында өзіміздің ана тілімізге деген сүйіспеншілікті арттыру, сөздік қорларын молайту болып табылады.